Сонша жынданып. Оталмаса, оталмайтын шығар, машина ғой. Бірінші айттың ба сен «Бисмиллахи рахман рахим» деп бастадың ба? Любой істі, жұмысты бастайтын кезде бисмилласыз бастама. Бисмиллямен бастасаң, берекелі, қайырлы болады. Оған, ағзубилля, шайтандар жағаласпайды сенің ісіңе. Сен бірінші көрсей, істеп, бисмиллямен оталдырып көр. Асықпай, бисмилляңды айтып, дұғаңды жасап көр. Бисмилла рахман рахим. О. Машаллах, көрдің ба, қандай қайырлы, берекелі. Не только машина, любой істі бастайтын кезде бисмилласыз бастама. Бисмиллямен бастасаң, қайырлы, берекелі болады. Аллах тағала айтқан: «Бисмиллахи рахман рахим» деп любой істі, тамақты.